Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы пластмассаны дәнекерлеудің негізі. Жалпы пластмассаны дәнекерлеу еместен бұрын пластмасса туралы еске алу керек. Жалпы пластмасса дегеніміз не? Ол жасанды жолмен органикалық заттар негізінде жасалатын зат. Қызу және сұйық күштің әсерінен қажетті пішінді қабылдай отырып сақтала алады. Әрине пластмасса қазіргі кезде өмірімізге кеңінен енді. Ол мысалы үй салу, құрылыс саласында да, машина саласында да, тамақ саласында да, барлық жағдайда қолданатын материал түріне айналды. Пластмассаның жалпы негізгі құрамы арнайы қоспалардан, пластификаторлардан, байланыстырғыш, толықтырғыш және бояғыштан тұрады. Пластмассаның негізгі түрлеріне жатады. Фенопласт, винипласт, полиэтилен, полипропилен, полистирол, капрон, органикалық әйнек. Енді негізгі тақырыбымызға келетін болсақ, пластмассаны дәнекерлеуге бола ма деген сұрақ туындайды. Пластмасса әрине металға байланысты өзгеше болғанмен, оның өндірісте өз орны болғандықтан, оны да бірнеше өңдеу түрімен байланыстыруға болады. Соның үшін айтып өтетін болсақ, пластмасса түсіретіндігі не байланысты екі топқа бөлемізге: термореактивті, яғни дәнекерленбейтін түрі, және термопластикалы, яғни бұл түрі жақсы дәнекерленеді. Жалпы пластмассаны дәнекерлеу дегеніміз дәнекерленетін бетін қысымның салынуы мен тұтқырлы үйге шейін келтіре отырып ажырамайтын қосылыстың түзілуі. Нәтижесінде жалғанатын беттердің арасында шекара жартылай немесе толықтай жойылып, қосылыс орнына беріктілік пен физикалық қасиеттері дәнекерлетін материалдың қасиетіне жақын болып шығуы. Термопласттарды дәнекерлеу процесі металды дәнекерлеуге қарағанда бірнеше ерекшеліктері бар екенін көріп отырмыз. Бірінші, пластмассаны дәнекерлеуде сұйық ванна түзілмейді. Бұл процесс белгіленген бір шартта өтеді. Оның ішінде басы дәнекерлеу орындағы жоғарылаған температура, дәнекерлеген беттерінің тығыз түйіспесін болуы және процестің белгіленген өту уақыты. Пластмассалар бір буында құрастырылған, бірақ молекулярлық салмағы ерекшеленетін үлкен көлемде еріген полимерлерден тұрады. Сондықтан нақты бекітілген балқу температурасы жоқ. Қызу кезінде қатты күйден жоғары эластикалық күйге біртіндеп өтетін, арнайы тұтқырлыққа материал жабысатын болғанда бөлектіктер қысымдасымен беріктік қосылыс түзіледі. Термопласттар жоғары температурада ыдырай бастайды. Онымен ыдырау дәрежесі температура сол температураның әсері ұзақтығына байланысты. Сондықтан термопласт дәнекерлеуде материалды қыздыру барынша аз, ал температура ыдырау температурасының жоғары болмауы керек. Пластмассаның температура кеңею коэффициенті металға қарағанда жоғары болады. Жалпы пластмассаны дәнекерлеудің негізгі амалдары екі үлкен амалға бөлінетін болса, бірінші жалғау аймағында қыздыру, екінші жалғау аймағында қыздырмай орындау амалы. Жалғау аймағында қыздыру амалына өтетін болса, оның өзі үлкен екі топқа бөлінеді екен. Бірінші топта пластмассаны дәнекерленетін беттерін жылу конвекция есебінен, жылу өткізгіштігінен және жартылай сәуле шығарумен беріледі екен. Бірінші топқа жатады газды жылу тасымалдағыштармен, сығымдалған қосымшамен, қыздыру элементтерімен. Ал екінші топта жылу пластмассаның ішінде әртүрлі энергия түрлерінің түрленуі есебінен өндіріледі. Бұл топта жоғары жиіліктегі тоғы, ультрадыбысты терпеліс, үйкеліс, инфрақызылды сәулелену, химиялық реакциялар және лазерлік сәулелену. Жылу аймағында қыздырмай орындау ерітінділер көмегімен орындалады. Осы тақырыптарды қарастыра отырып, сізге беретін тапсырма: дәнекерлеудің негізгі амалдары бойынша кластер құрастыру.